Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Сауд Арабиясы корольдігі консультативтік кеңесінің төрағасы Абдалла Әл-Аш-Шейхті қабылдады. Президент Сауд Арабиясын ислам әлеміндегі сенімді серіктес әрі Қазақстанның тәуелсіздігін таныған алғаш араб мемлекеттерінің бірі екенін атап өтті. Кездесуде екі жақты сауда-экономикалық қарым-қатынастар, екі ел арасындағы тауар айналымын арттыру мәселелері айтылды. Қасым-Жомарт Тоқаев араб компанияларын қазақстандық жобаларға белсенді қатысуға шақырды. Кездесу соңында президент Абдалла Әл-Аш Шейхті екінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Сауд Арабия Қазақстан үшін ерекше ел, сенімді серіктес. Жақында ғана тамыз айында мен тақ мұрагері Ханзада Мұхаммед бен Салман мен телефон арқылы сөйлестім. Нақты уағдаластықтарға келдік. Жақында ғана инвестиция және сауда министрі Нұрсұлтан қаласына келіп кетті. Біз нақты жобалар туралы өте жақсы келіссөздерді өткіздік. Екі ел арасындағы қарым-қатынастың болашағы зор болады деп мен ойлаймын. Шүкрін жазилан. Мен бауырлас Қазақстанға келгеніме қуаныштымын. Біз парламенттік деңгейде бірқатар жемісті кездесу өткіздік. Мұндай жүздесулер елдерімізді жақындастыра түседі. Мемлекеттеріміздің басшылары деңгейінде қабылданған шешімдерді жүзеге асыруда осындай сапарлардың мәні зор деп есептеймін.